Кардиология және ішкі аурулар ғылыми зерттеу институтына 40 жыл. Беделді емдеу мекемесінің мерейтойын орай Алматыда Қазақстан кардиологтарының 9-шы конгресі өтті. Оған отандық дәрігерлермен қатар шетелден келген ғалымдар мен кардиология саласының білікті мамандары қатысты. Жүрек қан тамырлары ауруларын емдейтін бірден бір мекеме 1978 жылы кардиология институты ретінде жұмысын бастады. Ал 2000 жылы ауқымы кеңейіп, кардиология және ішкі аурулар ғылыми зерттеу институты болып қайта құрылды. 2006 жылдан бастап озық технологиялармен жабдықтау қолға алынды. Еліміздегі кардиологияны дамыту бағдарламасын іске асыруда институттың үлесі зор. Біз көптеген Еуропа мемлекеттерінің деңгейінен кем емес біз қазір. Сол операция жасаймыз. Егер 2006 жылы жүрек қан тамыр ауруларынан 526 адам қаза болатын болса 100 мың халыққа шаққанда қазір ол көрсеткіш жақсарды, қазіргі бірнеше есе азайды. Ауруханада өткен шеберлік дәрістерінде шетелдік кардиологтар жүрекке операция жасаудың озық үлгілерін көрсетті. Жалпы институтта жылына 1000-ға жуық күрделі операция жасалады. Біз білікті мамандардың тәжірибесін қолданамыз, алайда әр дәрігердің өзіне тән шеберлігі бар. Ғылым жыл сайын дамып, өркендеп келеді. Сондықтан әлемде операция жасаудың ең тиімді әдісін анықтауда тәжірибе алмасу маңызды. Қазақстан кардиологтарының 9-шы конгресінде жүрек қан тамырлары ауруларын емдеудегі соңғы жетістіктер туралы айтылды. Саланың үздік мамандарына дәстүрлі ақ жүрек сыйлығы тапсырылды. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы.